Ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін Қарағанды халқы орталық саябақта атап өтті. Қаз-қатар тізілген ақшаңқан кигіз үйлерде ұлттық бұйымдар көркін кіргізіп, дастарханды да ұлттық тағамдар толдырды. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттері Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа алғыс білдіру флешмобын ұйымдастырды. Шахармызда Наурыз мерекесі аясында дәстүрлі үздік сәнгер ашық бақалалық байқау өтті. Үздік деген екі шебер еліміздің абыройын Мәскеуде қорғайтын болады. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін кеншілер шаһарының тұрғындары орталық саябақта кең ауқымда атап өтті. Таңнан бастау алған шаралар легі күн батқанша жалғасын тапты. Қала тұрғындары мен қонақтары мерекелік думан, ұлттық тағамдарды әзірлеуге арналған шеберлік сабақтар мен спорттық ойындарды тамашалады. Мағжанның жазған жыры бар, Сәкенің сарбаз үні бар. Абылайхан бас қосқан, тауында тарих ізі бар. Сол түстігім, сорлы өлкем. Қыстың кетіп, көктемнің басталған уақытында жұртшылықта жаппай мейрамды атап өтуге ат салысты. Қаламыздағы әрбір мекеме кигіз үй тігіп, ұлттық құндылықтарды жарқыратып көрсетуге тырысқан. Әз Наурыз ерекше ұйымдастырылған форматта тойланды. Келушілерге ұлттық салт дәстүрлер рәсімі, ұлттық киімдер үлгілері, фотосуреттер көрмесі көрсетілді. Қала тұрғындары мен қонақтары көңіл қалаған ұлттық шараларды тамашалады. Мұнда ұлттық бұйымдар жәрмеңкесі мен түрлі спорттық сайыстар ұйымдастырылды. Жастарға арналып алты қанда орнатылды. Мәз мейрам болған қарағандылықтар да ізгі тілек білдіруден аянып қалмады. Ақ мол болсын, ел сау болсын деп елдің бәрін сол ұлы тойымен құттықтаймын. Баршаңызға Наурыз құтты болсын. Әрдайым осы бақытта, қуанышта жүре берейік. Барлық қазақстандықтарға тек денсаулық, еңбекте жеміс, отанымыз тыныш болсын, басымыз аман болсын. Наурыздарыңыз құтты болсын. Саябақта құрылған киіз үйлерде Наурыз көже, бауырса, қымыз сияқты ұлттық тағамдар да сарханға қойылған. Үй иелері ұлттық оюлармен көмкерілген қазақ үлгідегі киімдер киіп, келген қонақтарды қарсы алуда. Аймақ басшысының орынбасары Асхат Аймағамбетов, шаһар әкімі Нұрлан Әубәкіров бастаған лауазымды тұлғалар әр үйді аралап дәмінен ауыз тиді. Киіз үйлердің бірінде беташар рәсім орындалды. Орынды әксе күн шығып, ананың әксе түбен нәрден. Анамызға, анамызға әрсәрден. Ең жүргіліп орталық саябақтың басты сахнасында кәсіби және көркем би ұжымдары құлпырған көктем бейнесін көрсетті. Сонымен қатар аңыз әфсана кейіпкерлерінің қатысуымен сахналық қойылымда болды. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров жиналған жұртшылықты ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Қадірлі ағайын, ұлыстың ұлы күні бірлік пен татулықтың бергесі Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Көктемнің осы мерекесін елімізде өмір сүретін бүкіл ұлт пен ұлыстың сағынып күтетін ортақ мерекесі деп айтуға болады. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің ұлтаралық қатынастар саласындағы саясатына орай Қазақстанда бейбітшілік пен өзара ынтымақ қалыптасқан. Мереке аясында ортаға қыдыр ата шығып, еліміздің өркендеуіне тілекші болып ақ батасын берді. Сахна төрінде де ұлттық салт дәстүрлеріміз дәріптелді. Айта кету керек, мереке аясында тұрмыстық жағдайы төмен азаматтарға қайырымдылық көмекте көрсетілді. Бұл күні өңірдегі аудан, қала, барлық елді мекендерде мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Астығын бер, өнім бер, ырысы тасып елімнің. Айжырқын Сисен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал ұлыстың ұлы күнінде Майқұдық елді мекенінің халқы мәдениет үйінде жиналды. Мұнда екі кигіз үй тігілген. Біреуінде мейрамды тойлаған халық Наурыз көжемен ұлттық тағамдардан дәм татты. Ал екінші кигіз үйде дәстүрлі әндер шырқалып, тарихи жәдігерлердің көрмесі ұйымдастырылды.
хамбамыз дәнге, қазанымыз дәнге толсын. Шашу! Шашу! Наурыз думан аудан әкімдігімен жаңа майқыдық мәдениет ұйымдастырды. Мейрамда аудан басшылар тұрғындарды мерекемен құттықтады. Саулық, зор байлық, нау қажымас қайрат тілегім келеді. Еліміз заман жұртымыз тыныш болып, осылай әр мейрамымызды осылай кең дастарханмен, ашық көңілмен қарсы алуға жазсын. Ұлыстың ұлы күнінде қазақ елінің мемлекет болып қалыптасуын ықпал жасаған қайраткер ақын Сәкен Сейфуллиннің мерейтойы да ескерілген. Онда Сәкеннің қайраткерлігін көрсететін көріністер сахналанды. Сонымен қатар өнерпаздар көрермен қауымды әнмен күйге бөледі. Мерекеде ұлттық нақыштағы киімдердің көрмесі де көпшіліктің көңілінен шықты. Думанды қызықтаған тұрғындар ел жұртты мерекемен құттықтады. Наурыз барша халыққа бақыт, береке, бірлік, ынтымаққа келсін. Отанымыз тыныш болсын, халқымызда бейбіт заман болсын. Жыл басы Наурызбен барша осы елімізді құттықтаймын. Елімізде көп ұлтты халықтар мінекей бәрі мейрамдап жатыр. Сондай біздің Майқұдық шаһарында да керемет міне Наурыз тойы думандатып өтіп жатыр. Соң болсын, ақ бол болсын, қайда барсаң жол болсын дегенде келген ұлысының ұлы күні құтты болсын. Әрқашанда қызық қуанышта, тойда қызықта кездесе берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, іргеміз мықты болсын. Тек қана тойда келсек. Бүгінгі келіп жеткен Наурыз мейрамымыз құтты болсын. Қыдырымыз қияласын, періштеміз ұяласын, ақ мол болсын. Береке бірлік болсын, пәле қала жерге енсін. Тек қана жақсылықта қауышып, амашылықта кездесе берейік халқым. Әлдекімге наласам, намысымды жанасам. Қорғанымды қанасам, жанымда бол. Бұл мерекеде өнерпаздардың өнері көпшілікті ерекше әсерге бөледі. Онда қазақ эстрадасының жұлдыздары Қанат Үмбетов пен Әлия Әбікен ән шырқап мерекелік кештің көркін қыздырды. Оған қоса аулада ұлттық ойындар алаңқайы дайындалған. Онда балалар атқа мініп түрлі ойындар ойнады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы рахмет. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің студенттері Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа алғыс білдіру флешмобын ұйымдастырды. Шаһар жастары елдегі тұрақтылық пен келісім, бейбіт өмір және жасалған қамқорлық үшін елбасыға рахмет айтты. Егемен Қазақстан, Қазақстан мемлекеті үшін алғыс білдіреміз. Қарусыз мемлекет үшін рахмет! Және әлемнің үздік үлімдігі үшін рахмет! Осылайша 200-ден астам студент рахметте бұрандап елбасы деген сөзді жазып шықты. Алғыс білдіру флешмобы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің бас корпусының алаңында өтті. Мұндағы студенттер Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев дәл осы оқу ордасына білім алғанын мақтан тұтады. Бұл біз үшін ерекше абырой мен үлкен жауапкершілік, дейді студенттер. Елбасымыздың осыншама 30 жылдың ішінде еліміз үшін сіңген еңбегі өте үлкен деп айтуға болады. Сондықтан да біз елбасымызды бір жағынан қимаймыз, бір жағынан әрине заманның талабы бар дегендей. Осы алдағы уақытта енді еліміздің тізгінін әрмен қарай осындай елбасымыздың жолын жалғастырып, бейбіт және де халықтың тыныштығын ойлайтын азаматтар сол биліктің басына келеді деген үміттеміз және сеніміз. Және жастар баршамыз елбасымыздың осыншама уақыт арасында атқарған еңбегі үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Ал Қарағанды жоғары политехникалық колледжінің студенттері тұңғыш президент құрметіне би флешмобын ұйымдастырды. Болашақ техникалық мамандығы иелері елбасыға жастар жылы, жарқын болашақ және қазақстандықтардың әл-ауқатын артыруға бағытталған бағдарламалар үшін алғыстарын білдірді. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Наурыз мерекесін дүркіретіп тойлаған қарағандылықтар орталық саябаққа жиналып, тамаша концерттік бағдарламаның куәгері болды. Ұлыстың ұлы мейрамы қарсаңында елорданың атауы Нұр-Султан болып өзгеруіне байланысты ұйымдастырылған мерекелік шарада 10 мыңға жуық адам эстрада жұлдыздармен қосыла ән шырқады. Әуелеткен әуездан облыс орталығының бас саябағын тербете түскендей. Қаһарлы қыспен қоштасып, шуақты көктемді қарсы алып жатқан Қарағанды қаласының тұрғындары мен қонақтары көтеріңкі көңіл күй сыйлаған ерекше концерттің куәгері болды. Елорданың атауы Нұр-Султан болып өзгеруіне байланысты, астанамыздың құрметіне ұйымдастырылған шарада эстрадамыздың жарық жұлдыздары да төбе көрсетті. Алмас Кішкенбаев, Ерлан Көкеев, Марат Бекішев сынды өнер иелері орталық саябақтың сәнін келтіріп, елбасын қолдап келген халықтың мерейін үстемдетті. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қарағандыда оқыды. Алғаш еңбек жолында осы қалада бастады. Сондықтан соңғы болған оқиға сөзсіз қарағандықтар үшін үлкен маңызға ие. Біз қолдау көрсетеміз. Ұлттық дәстүрімізді ұлықтайтын ұлы мереке мен ел тарихында елеулі орын алатын оқиға сабақтастығы халқымыздың ауызбіршілігінің жоғарғы деңгейде екенін тағы бір дәлелдеді. Тұтастығы мызғымас Қарағанды тұрғындары бір ауыздан елордамыздың атауы Нұр-Султан деп өзгеруіне өз қолдауларын білдірді. Жалпы елімізде ғылым, білім, мәдениет, өркениет барлығы өз ретімен дамып келе жатыр. Бұның жолында елбасымыздың еңбегі орасан зор. Сондықтан да мен елба Астана қаласының Нұр-Султан болып өзгеруін толықтай қолдаймын. Жалпы Қарағандының жастары осы атауды толықтай қолдайды. Қарағанды елбасымен бірге деп айтқым келеді. Ел жүрегінің атауы тұңғыш президентіміздің құрметіне Нұр-Султан деп өзгеруі елеулі оқиға дейді белсенді жастар. Еліміздің дамуына өлшеусіз еңбегі сіңген тұңғыш президентіміз мұндай құрметке лайық деп есептейді Қазақстан барысы 2018 белдігінің егері Ержан Шынкеев. Осы мерекеміздің осылай тойлауы, осы Қазақстанымыз осылай гүлденуі, елу мемлекеттің үздік қатарына кіруі, осының бәрі елбасымыздың арқасы деп кәміл сенемін. Өйткені мен өзім осы спорт саласында жүргеннен кейін бізге де осы спорт жағына да үлкен көмек көрсетті, қолдау көрсетті. Біз қазір мұны осы өйтіп тұрғанымызда сол кісінің арқасы. Сондықтан өзімнің шын жүректен айтарым, Астананы елбасының атынан атауға, Қазақстанның атынан, Қарағандының спортсмендерінің атынан Нұр-Султан деп атауға мен қарсы емеспін. Сонымен қатар қарағандылықтар қаламыздың орталық көшелері Бейбітшілік бульвары мен Төлепов атауларын Нұр-Султан Назарбаев даңғылы деп өзгертуіне де қарсы еместіктерін жеткізді. Қалалық мәслихат депутаттары кезектен тыс сессияда бір ауыздан қабылдаған шешіміне аймағымыздың құрметті азаматтары мен белсенді жастары қолдау көрсетті. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда Наурыз мерекесі аясында дәстүрлі үздік сәнгер ашық қалалық байқау өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған сайысқа 30-дан аса үміткер қатысты. Қазақстандық өнімді және ұлттық қолөнерді дамытуға бағытталған шарада қатысушылар 5 номинация бойынша бақтарын сынады. Нақыштағы ойы өрнек пен әшеке бейімдарды жанаша түлетіп қолданған сәнгерлердің өнер туындылары көрерменнің көз айымына айналды. Қатысушылар дәстүрлі қазақ қолөнерінде қолданылатын былғары киіз тәрізді материалдарды ұтымды пайдаланып, заманауи дизайнерлік киімдер ұсынды. Биылғы байқауға 30-дан аса сәнгерлер қатысты. Олардың ішінде көршілес Ресей мен Өзбекстан қалаларынан келген үміткерлер де бар. Сәнгер мамандар тәжірибе алмасу үшін осындай байқаулардың орны ерекше екендігін айтады. Конечно, зритель. Менің ойымша бұл сайыста ең бастысы жеңу емес. Егер сен жақсы дизайнер болсаң, оны кез келген байқай алады. Сайыста жеңіске жетпей-ақ, өз туындыларымен әлемге танымал болуға болады. Бұл жерде бастысы тәжірибе алмасу, басқа елдің сәнгерлерімен ортақ тіл тауып, өнерінді одан әрі шыңдау деп ойлаймын.
Бұл байқауды негізгі мақсаты отандық өнімдерді, ұлттық қолөнерді дамыту және қазақстандық сәнгерлер арасындағы инновациялық идеяларды қолдау болып табылады. Қаламызда өткізілген сайыстың басты ерекшелігі үміткерлер байқауға тегін қатысты. Сонымен қатар көрерменге өз жұмыстарын көрсетіп қана қоймай, оны сата алатын мүмкіндікке де ие болды. Ұйымдастырушылардың сөзінше осындай байқаулар шеберлердің біліктіліктерін одан әрі шыңдауға көп көмек болады. Биыл Ресей мен Өзбекстан қалаларының дизайнерлері қатысып жатыр. Сондай-ақ халықаралық байқаулардың жеңімпазы атанған елімізге белгілі сәнгерлер де қатысуға ниет білдірді. Бұл әрине біз үшін қуанышты жағдай. Осындай байқау арқылы аймағымыздың дизайнерлері де өз біліктіліктерін шыңдай алады. Байқауда әділқазылар алқасы қатысушыларға баға беріп, үміткерлер 5 номинация бойынша марапатталды. Үздік деп танылғандар қомақты қаржыны еншіледі. Бұдан бөлек арнайы гранттар да ұсынылды. Ал байқаудың бас жүлдесіне қарағандылық Ольга Цейлер мен астаналық Камиля Сүлейменова ие болды. Дәл осы екі шебер еліміздің абыройын Мәскеуде қорғайтын болады. Ұйымдастырушылар бұл байқауды алдағы уақытта дәстүрге айналдырмақ ниетте. Айжырқын Сисен, Айдын Жаққандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда дәстүрлі Мерцишор 2019 фестивалі өтті. Әз Наурыз мейрамымен қатар келетін румын ұлтының көктем мерекесіне Қазақстандағы Румыния елшісі Чезар Армяну өзі келіп айтулы күнге орай ыстық лебіздермен бөлісті. Сонымен қатар жергілікті көрермендерді қуанту үшін шетелден арнайы жұлдыз шақырылып, мускомедия театрына жиналған қауымды румын әндермен қуантты. Мерцишор ежелден тойланып келе жатқан румын халқының көктем мерекесі. Наурыз мейрамына ұқсас думанның басты тойлану себебі қыспен қоштасып көктемді қарсы алу болып табылады. Бұл күні румын халқы дәстүр бойынша әсем киімдерін киіп, ән айтып, бір-бірлеріне сыйлықтар табыстайды екен. Қаһарлы қыстың тоңын жинап, шуақты көктемге орын беруі қос халықтың да өмірінде үлкен маңызға ие оқиғалардың бірі. Сондықтан аталмыш шара екі елде де бірнеше күнге созылады. Ұқсастығы мол ұлттық мереке лердің ерекшелігін румын халқының Қазақстандағы елшісі Чезар Армяну да атап өтті. Қарағандыға келген сайын үлкен қуанышқа бөленемін. Себебі бұл қаламен бізде берік байланыс орныққан. Бүгін таңертеңмен қала әкімімен оның командасымен кездестім. Біз бірлесіп экономикада, білім саласында көптеген жобаларды жүзеге асырып үлгердік. Атап өтерлігі, болашақта мұндай жобалар арта түспек. Олар спорт, экономика және мәдениет салаларын қамтымақ. Рухани азық сыйлаған мерекелік кеш әуезді әнмен, мың бұралған билермен шектеліп қалған жоқ. Сонымен қатар, аталмыш шараның ұйымдастыруында бастамашылық жасаған жандарды қос тарап мақтау қағаздарымен мадақтап мәртебелерін көтерді. Марапатталғандар қатарында Дачия румын жастарының мәдени қауымдастығының төрағасы Александр Урмашов та бар. Белсенді жас ауқымды масштабтағы фестиваль осымен 7-ші рет өтіп жатқанын айтады. Ежегодно к нам приезжают артисты из Румынии, Сербии, Молдовы. Бұл фестиваль осымен 7-ші жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Бізге жыл сайын Украина, Молдовия, Қырғызстан, Ресей, тағы басқа елдерден өнер жұлдыздары келеді. Сонымен бірге Наурыз бен Мерцишордың ұқсастығын да атап өткім келеді. Екеуі де мейірімділік пен күн сәулесін сыйлайтын ерекше мейрам. Өнерсүйер қауымның ерекше қошеметіне сонау Молдавия елінен келген белгілі әнші Линуца Георгице бөленді. Ол қарағандылықтар назарына румын тілінде орындаған бірнеше әуезді әнін ұсынып, құшағын кең жая қарсы алған жергілікті халыққа ыстық лебізін сыйлады. Осыған дейін барлық Еуропа елдерін жеке турымен аралаған әнші Қарағандыға алғаш рет келген көрінеді. Очень красивый город. Очень, мне очень понравился. Маған бұл қала өте қатты ұнады. Соның ішінде залдағы көрермендерінің қошеметі ерекше қарсы алғандары мәңгіге жадымда қалады. Сіздерге де алғысым шексіз. Бұл Қарағандыға келген соңғы сапарым деп ойламаймын. Әлі талай келемін деп үміттенемін. Ән мен биден шашу шашылған ұлан асыр тойда бір-біріне ұқсамас қос ұлттың тарихы тереңде жатқан екі мерекесі бір жерде тоғысты. Мәдени мұраларды сабақтастыратын мұндай шаралар үлкен маңызға ие және жиі ұйымдастырылады деп жоспарлануда. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жаққандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. –
200-ден аса жас көркем гимнастика шеберлері Қарағандыда өткен ашық біріншілікте бақтарын сынады. Еліміздің 5 аймағынан келген спортшылардың басын қосқан тартысты дода 2 күнге созылды. Ал жеңімпаздар мен жүлдегерлер республикалық және халықаралық сайыстарға жолдама иеленді. Сарарқа маржандары деп аталатын чемпионат аймағымызда дәстүрлі түрде ұйымдастырылады. Жас гимнастар шеберліктерін сынайтын спорт байқауы қатаң төрелліктің қадағалауынан өтеді. Сондықтан талабы мол спортшылар аталмыш сайысқа дайындалу үшін біршама маңдай терлерін төгеді. Бір қарағанда оңай көрінетін жаттығуларды мүлтіксіз орындау үшін сағаттап дайындалу қажет. Жоғарғы көрсеткішке қол жеткізу мақсатында қатаң төрелліктің де болуы маңызды, дейді ұйымдастырушылар. Художественная гимнастика активно. Көркем гимнастика күн санап дамып келеді. Осы сәтті пайдалана отырып, кішкентай қыздарды спорттың ең әсем және ең әдемі түрімен шұғылдануға шақырамын. Біз үлкен старттарға дайындалып жатырмыз, сондықтан облысымыздың спорт саласын дамытуға атсалысыңыздар. Мұндай сипаттағы додалар жас гимнастар үшін дайындық мектебі ғана емес. Сонымен қатар, ел құрамасының мүшесі атануға жол ашатын үлкен мүмкіндік. Сол себепті чемпионатта тәжірибелі спортшылар да бақтарын сынады. Олардың әрқайсының еншісінде елеулі спорттық жетістіктері бар. Мәселен, 14 жасар Дильназ Байленова спорт шеберіне үміткер және Қазақстан құрама командасының мүшесі. Көркем гимнастикамен 6 жасымнан бастап айналысамын. 10 жасымда Қазақстанның сборына, Құрама штатына кірдім. Аптасына 6 күн 3-4 сағаттан, кейбір кезде 2 тренировкадан болады. Ағымдағы жылдың қыркүйек айында Қарағандыда көркем гимнастикадан Қазақстан чемпионаты өтеді деп жоспарлануда. Қарағандылық жасөспірімдердің жетекшілері спортшылар алдағы сайыста да жоғарғы нәтижеге қол жеткізеді деп үміттенеді. Айгүл Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.